Көкшетаулық құтқарушылар жаңа жыл қарсаңында облыстық балалар ауруханасында ем қабылдап жатқан бүлдіршіндерді ерекше құттықтап жаңа жылдық көңіл күй сыйлады. Аяз ата мен Ақшақар болып киінген құтқарушылар ем қабылдап жатқан 100-ден астам бүлдіршінге кәмпитке толы сөмкелер тарту етті. Өрт сатысымен көтерілу арқылы ерекше құттықтап өздерінің ізгі тілектерін жеткізді. Балалардың бақытты болу, қуанышты болу бізге үлкен маңызды рөл атқарады. Осыған орай жалпы балалардың бақытты болуы және де жарқын болашақ болып өсуі біз үшін ең маңызды болып табылады. Осыған орай жалпы жаңа жылда жаңа бақытқа, жетістіктерге, табысқа жету үшін және де осы ауруханада жатқан балалардың тез сауығып кету үшін барлық көңілімізді, тілегімізді білдіріп, құттықтап, олардың көңіл күйлерін көтеріп жатырмыз. Біз өзіміздің қызметімізде тек қана өртпен және басқа да төтенше жағдайлармен ғана күреспей, әрқашанда адамдармен кез келген кезде бірге болатынымызды және де әр жағдайда қолдау көрсетіп, көмек көрсетімізді білдіргім келеді және де әрқашанда халық үшін біз қызмет осылай ары қарай жасай беруге дайынбыз.